Барлықтарына сәлем, достар! Бүгін бізде қызықты влог болайын деп тұр. Яғни бүгін мен подругам үйіне барамын. Подругам деген туысқаным Балерке, сіздер білетіндей. Сондықтан да бүгін менімен бірге болыңыздар. Яғни бүгін оның туған күні, мен оған подарка бердім. Оны влогқа, яғни видеоға түсіруге уақыт болмады, потому что бүгін бізде, короче, тест алды, солай уақытымыз өтіп кетті. Ал ендеше барлықтарыңызға видео қызық болса, көріңіздер. И біз бүгін дубайский шоколад попробовать етеміз. Ал ендеше сау бол, ой, ал ендеше бастаймыз. Достар, короче, біз уже неге кетіп бара жатырмық? Паркингге. Вот. Мамалар енді шығады. Все, барамыз. Күшті болып тұр бүгін влог. Ой, камераман бермеңіздер. Достар, біз, короче, кім үйіне келіп, Бауыркенің. И, короче, қазір мынау дубайский шоколадқа дегустация жасаймыз. Так. Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге дубайский шоколад алдық. Менен подруга екеуміз ашамыз. Иә. Достар, мен аха сұйық қойып алып кел. Бүгін Назым туған күні. Иә. Короче, енді қазір айтамыз. Дай, Баркаш. 125 граммдық екен. Әдемі деп вообще, Барке. Міне, ә деп па. Ай, пш, пш, де. Ана. Да, да, анау біреңке болып ана. Сен жібере салатын едім видео. Сен жібере салшы видеоны. Вау. Міне, аха. Міне. Давайте. Енді екеуміз екі жағынан ұстап көрейік та. Давай. Дай, мына бетінен ұста. Раз, тоқта, мына өйтіп. Реакция. Көзін жұм. Раз, два, три. Вау. Қарасаңыздар. Қараңыздар. Екі жақтан видео түсіп жатыр біз, короче. Ой, давай. Жеп көрейік. Дәм көрейік. Иә, бірінші рет дәм көрдім, сен ше? Үшінші рет? Ахмашевтің туған күнінде көрейік. Рахмет. Дәмді деген ба? Жеп көрейінші. Өмірінде Ахмарал туған күнде қалдырмаған. Дәмді екен бе? Несі, не очень, иә? Маған ұнады. Достар, маған он жағы ұнамады. Хрустящий жағы ұнады маған. Қандай болмаса, иә. А, сөйтіп аппетитный көрінетін сияқты еді ғой, иә? Өшіре салайық видеоны. Турцияда Маркет. 600 теңге тұрады ғой. Неға? Короче, мынаның дәмі күшті екен. Вам советую. Күшті екен, иә? Несі, фисташка. Тиктокта рекламадағыдай тәтті көрсетеді. Соға үсті ағызып. Шли ондай емес, иә. Соға. Қазір неге ұқсайды? Ішінде халва бар ғой. Сондай ұқсайды. Бірақ дәмі күшті екен, иә? Түрі кесекке ұқсайды екен. Гуляй. Күшті, короче. Басында бір түрлі болады, бірақ бүйтіп Бір бүйтіп шықты. кусок берсеңдер, сонымен Мынаны бере салшы, мынаны. бұл жерден қайтамын. Осы дәмі күшті екен. Вот. Так. Бисмилля. Мен қазір лапканы көрсетемін, и біз содан приз жасаймыз. Сейчас стол дайындап қойыпты. И кого сияқты шай ішеміз. Апа! Мынандай күшті торт әкеліпті. Ашқаннан кейін анық көрсетеміз, қараңыздар. Ал, достар. Вот, мынаның бәрін жейміз. Рахаттан. Мына мама. Балаке. Короче, біз қазір серуендеп қайтамыз, күшті болады бүгінгі. Достар, біз Бауыркенің тортын ашып жатырмыз. Ал. О, күшті екен. Қандай, ненікі? Баларке 21-ге толды. Кән, 21 бола ма екен, не? Толды. 22-ге. Абон. Привет. Не деген әдемі. А, ойбай, ойбай, ана Мұхаммед. Шашын қидыр. Торт па? Бір нәрсе ауысып кеткен еді ғой. Әкеледі. Маған ше, Гүлдана, осыны әдемілеп пісір. Баларкеге осыны күшті тортты береміз. Абайла түсіріп алмайшы. Баларке 12-ге толды. Свечасын дайындасай. Happy birthday to you. Айтамыз. Happy birthday to you. Happy birthday. Келсеңдерші сіздерге. Happy birthday. Ал, желанияңды айт. Ал, құттықтасай бетіне сүйіп. Қазір свет жағамыз, свет, свет, свет. О, құтты болсын, баларке. Ба, сондай. Жаңадан шықты бұл. Дамский капри. Арасы қандай екен, кән, арасы? Арасы үш түрлі деп айтты әйтеуір. Бес түрлі дейді. Дамығандай деген енді. Күшті сияқты ғой арасы. Үш түрлі дейді. Біреу, екеу, үшеу.